Достар, сіздермен бірге Жандәулет Қазақ арнасы. Бүгін біздер Майнкрафт деген ойынды ойнайтын боламыз. Және де біз достарымызбен ойнайтын боламыз. Міне, Нарсәулет және Жанболат. Міне, Нарсәулет деген жүр. Нарсәулет жүр. Және де бүгін біз выживать етеміз. Тұра тұрыңыздар, достар, мен бір бәле істеп жіберуім керек. Де кеттік, біз ағаш сындыра береміз. Нарсәулет қатып қалды. Біз ағаш сындыра береміз. Ода ағаш жоқ. Бар ғой ода, бірақ ағаш бар болса бола берсін. Так, біздің бір досымыз кіреді. Біз ағаш сындырып жатырық. Нарсәулет міне кірді. Үшінші досымыз кіреді. Так, міне, бізде алты ағаш болды. Біз верстак жасаймыз. Міне. Ай, міне, досымыз кірді. Және верстак қоямыз. Так, кирка, балта. Сәлем, достар. Так, бұл Нарсәулет, Нарсәулет KZ. Міне, Жанболат жүр. Так, біз мына жақтан шахта тауып алуымыз қажет. Сондықтан біз астыға қарай қазамыз. Өйткені бізге керегі тас. Тас қажет. Тас сындырып аламыз. Бүгін біз үшіміз выживать етеміз. Ай, қараңғы болып кетті. Үстімді біреу жауып кетті. Міне, үстін жауып кетті Жанболат. Құлап жүр Жанболат. Біз тас сындырып жатырмық мына жақта. Нәрсе. Және де біз үй салып бастаймыз. Жанболат тасты қолмен сындырып жүр. Ах, ұрып жатыр. Ана жақтан не болып тұр ана? Бәсе. Так, Жанболат, сен ағаш сындыршы. Түсінетін шығарсың. Ағаш сындыр деп ойлаған шығар. Білмеймін. Ағаш сындыр деп жазып жіберейік. Чатқа. Ой, блин. Мына орысша екен. Ағаш сындыр. Жанболат. Жазып жібердік. Так, мына жақта ағаштар көп. Біз жаңа мына жаққа верстак қойғанбыз. Опа, қой. Қой өлтіреміз. Қой, қой. Мә. Вот. Так, верстак қойды. Біз енді печка жасап аламыз. Так. Ой, печка жасап қойыпты, бірақ бізде екі печка тұра берсін. Сындырма. Сындырма, сындырма. Болмайды, сындырма. Так, біз және де балта жасап аламыз. Сосын ағаш сындырамыз, сосын үй жасаймыз. Уже үй жасап бастау керек. Өйткені кеш батса зомбилар бізді өлтіріп кетеді. Зомбилар жоқ шығар бізде. Жанболат қатып тұр. Сет ұстамай. А, енді ұстады одан. Өйткені ана жаққа кетіп қалды. Ағаш сындырып жатырық. Біз ағаш сындырып болған сияқтымыз. Өйткені 12 ағаштан бір стактай шығады. Ай, құлап кеттік. Лайк басыңдар, подписка жасаңдар, комментария жазыңдар. Көптеген біз көптеген лайктар басып, подписка жасасаңыздар, біз деген Бравл Старс деген ойынды түсіретін боламыз. Өйткені ол Бравл Старс деген ойынды біз әлі ойнап көрген жоқпыз. Сіздер үшін түсіреміз соны. Және де біз шағын кіттай үй салатын боламыз. Өйткені бізге көптеген ағаштар жоқ. О, Нұрсәулет ағаш лақтырды. Ой, айдалаға қойып жібердім. Және мына ағашты аламыз, ағаш сындырып аламыз. Так, все. Так, осындай шағын үй немесе шамалы бір бөлме қосамыз. Достар, лайк басуды и подписка жасауды, қоңырау колокольчикті басуды ұмытып кетпеңіздер. Тегін, тегін лайк, тегін подписка, тегін, ақшамен емес. Әшейін лайк пен подписканы басып кетсеңіздер, мен Бравл Старс деген ойынды түсіретін боламын. Ой, мен суға түсіп кеттім. Кешіріңіздер. Және де ана Жанболат пен Нәрсәулет жүр. Бізге тас керек. Тас. Біз және де тас сындырамыз. Бізге бұл ойында керек уголь. Иә. Уголь керек. Так. Жанболат. Жанболат, мә. Кирка. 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 Тас сындыра беріңдер және тасты қалдырып кетіңдер үйге. Қалдырып кетіңдер деп жазу керек. Әйтпесе маған тас жетпейді пол салуға. Так. Так. Ағаш сындырдым ба, Нәрсәулет? Ағаш. Достар, видеоны аяқтаймыз. Лайк басып кетіңдер. Біз егер лайк, подписка, комментария бәрін жазып болсаңыздар, біз Бравл Старс деген ойынды ойнайтын боламыз. Сау болыңдар.